Израиль білікті мамандарынан айырылып жатыр. Жақсы өмір іздеп өзге елдерге кетіп жатқандардың көбі кезінде ТМД елдерінен көшіп барғандардың ұрпағы. Атап айтқанда, орыс тілді Израиль тұрғындарының 20% ер жеткеннен кейін өзге елдерге көшіп кетеді екен. Негізінен олар IT технология саласының мамандары. Бағын сынауға АҚШ, Канада және Жаңа Зеландияны таңдайды. Соңғы жүргізілген сауалнама нәтижелеріне қарағанда, респонденттердің 95%-ында өзге елге көшкен немесе көшуді көздеп жүрген таныстары бар екен. Білікті маманнан айырылу әрине елге зиян келтіреді. Даму үшін оған лайық орта, заманауи құрал саймандар қажет. Қалғандар ешқайда кетпейді деп жүруге болмайды. Сол себептен осындай зертханаларды құрып, жұмыс істеулеріне жағдай жасауымыз керек.